Arma ardaqtağı ayın Jürek Söz bağdarlamasının bugünkü keyipkeri 60'tan jaña asqan jan. Alayda ol ömirinin 55 yılın Kazak kinosunun qara şañırağı Kazak filminin ğimaratında ötkizip keled. Ol kim dep oylaysızlar? Ol aktör, kino rejissör Bolat Qalımbetov. Сәлеметсіз бе аға? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Рахмет. Денсаулығыңыз қалай? Жақсы, рахмет, аға. Балам, сен менді жақсылап мұқият тыңда бол. Бұл өмірден тапқаным аз, жоғалтқаным көп мен. Жалпы Болат Қалымбетовті білмейтін қазақ жоқ, е? 10 жасыңыздан бастап экраннан түспей келесіз. Жалпы бұл актерлік сізге бала арманыңыз ба еді? Жоқ, мен енді әр кішкентай балалар мектепте оқып жүрген балалар сияқты менде ұшқыш болуды енді армандағам. Бірақ енді міне әйтеуір абырлағаным арқасында киноактер болдым. Абдулла Қырсықбаев деген қазақтың ұлы режиссері. Ал менің атым Қожаны сүрген, қилы заман. Сол кісі 67 жылы Бердібек ағамыз бар ғой, Соқпақбаев. Сол кісінің повесі бойынша Балашығы саяхат деген фильм түсірмекші болған. Соған бас кейіпкер Бектас деген анасынан айырылған, сол 30-шы жылдарға оқиға қиын енді. Өгей шеше Со Бектасқа бас кейіпкерге бұл кісі балаз деп, жанында Сара Камалова Жорабаевтың екінші режиссері бар. Бүкіл Алматы облысын, осы Қазақстанды аралайды олар. Қазақ қара баласы керек. Содан бұлар мен Алматыдағы 12-ші мектепке келеді. Мен сонда оқитынмын. Сонда біз анау мектептің артында не бар? Площадка бар, топ ойнайтын. Сол футбол ойнап жүретінбіз. Ана үлкен класстың балалары енді біз кішілеміз күштері жетеді. Воротаға қояды. Мен постоянно ворота қояды. Өй, мен бойым кішкентай болмайды депсем, тұрасың ештеңе жоқ. Мен оны білем, егер гол жіберіп алсам, таяқ жіпті қалуы мүмкін деген сияқты. Сөйтіп айғайласып тұрған кезде ана біреу тұрды да, мұрнынан бұрып жібергені, қан сауыты түсті, өй, не болды? Екеуміз осы байланысып, айғайласып, бір кезде бір дауыс шықты арт жақтан. Ну-ка, не, что такое? Не болды, не болды жігіттер деп. Қарасам, сонда бірінші рет Қырсықбаевты көрдім. Қара торы кісі екен, аппақ рубашкасы бар үстінде, аузында темекі. Осы прима ма памир енді. Мұрты не? Былай шеті бұрылған. Киімін ол кісіні. Ол кездегі тренд қой енді. Иә. Мен өзім көзімше айтпаймын, бірақ өзі жоқты айтатын. Будённый қайда екен, келе ме екен ол кісі деп. Ол кісіні будённый деп атайтын. Сонда сол кісі мені көріп, аты жөнің кім деді, осындай Болат Қалымбетов. А мен қорқып қалдым. Бұл комиссия ма екен, Гранадан келген не деп. Ойымда кино жоқ енді. Сіздің фамилияңыз кім деп сұрап едім. Мен Қырсықбаев Абдулламын, білмейсің ба деп. Білетін бе едіңіз ол жасыңызды? Жоқ, білмеймін. Сонда мен қазір енді ескіргеннен кейін осы бір нәрсені байқағаным, сол менің ашық сөйлескенім сол кісінің ақпалды ғой деймін. Мен фамилияңызды сұрадым, сіздің фамилияңыз кім деп. Ол кісі менікін сұрады. Жауап бердім де, сіздікі кім дедім ғой. Сондай бір не. А, жасымай. Иә, жасымай, ашық. Іштеңкеден тайсалмай. Бұрынның бәрі қанған. Көзіне бадырайып қарап тұр, мынаның бәрі қан. Соғын ақпалды деп ойладым мен, білмедім. Кейін енді өзім сөйтіп ойладым мен. Содан қолымнан ұстап алып келді мектепке жүр деп. Мен сұрап алу керек қой. Сөйтсем Сарапай мектептің алдында бір 10 шақты баланы қойып-қойып табырлаға көрсетейін деп. Менің класымдағы балалар, көзіріктері бар балалар, өңкі әтлетшіктер жинап алыпты. Содан Абдуллаға мені алып келатыр. Мен қан ауыл кезде біздің мектептің завучы білетін шығарсыз, социалистік еңбек ері Рафиға Бекен Нұртазина болады. Осы ол кісі бізді оқу бөлімін басқарған. Сол кісі мені Абдулла, здравствуйте, зачем его? Керек жоқ, не надо его. Бұзық болып кетіңіз? Это же хулиган деп. Содан кейін екен ғой? Не надо, вот стоят, отличники деп анау. Біздің жақсы оқитын балаларды. Абдуллағам,
ай марқұмай. Не, тұрақты бекен, осы керек маған. Осы баланы алуым керек деп айтыр. Ақыр төмен жіберді. Жаңағы кино саласындағы алғашқы актерлік рөліңіз. Ең тұңғыш, иә. Тұңғыш рөл әлі әрі жарқ ете түскен рөл болды, иә. Екінші фильмге түстім. Қызылтас заставасы маңында деген. Сәріп Бейсенбаев аға түсірген марқұм. Сол фильмде уже мен 8-ші кластамын, ес білем ғой. Сол кезде мен кішкене ойлай бастадым. Ұнай бастады. Иә, ұнай бастады. Сөнен көйін, анау, мен бос кезде сол Сәрбағаның жанына отырып аламын да, Сәрбаға мен айтайыншы деймін, камера, мотор деп, начерей деп, сөйтіп мен ана кісіні баламын ғой. Содан ұнай бастады. Бірақ мен енді әкемнің шешесінің баласы болып саналамын. Дәнекүл Қалымбетова деген үлкен менің әжем бар, болған марқұм. Сол кісінің қолында өскенмін ғой енді. Сол кісі қарсы болды. Киноға барғаныңыз ба? Иә, жынның ойын дедім әйтеуір, қарсы болды. Сонан әкем үндемеді, шешем қарсы болды, әпкелерім қарсы болды. Бірақ бәрібір жаңағы жүрегіңіздің қалауы жеңді, иә? Жоқ, олар мені анау әпкем сыйға алып барды ғой баяу. Нархоз сый қазір нар. Сыйға апарып мені агроном боласың деді ғой. Иә, міне тәте екі алып қалдым. Түспедім. Ойбай қыршын, қалай мүмкін емес деп оқсы айғай шу. Содан әйтеуір Алла тағалам қолдап мені сол есіқа түспей мынау өнер үйісінде, консерваторияда, театральный факультет болған. Сонда екі поток алады екен, жазда бір рез алады екен де, екінші рет сентябрь айларында алады екен. Мен сол сентябрь айындағы потокқа бардым. Хадиша Бөкеева. Совет одағының қалғарысы, профессор. Сол кісі мені кинодан көрдім, әйтеуір, ой құдай ай, айналайын кино аясы. Ой балам, кір сен анау киноға түскен баласың ба деп, иә деп мен енді. Содан мені бойымды қарады, биле деді, анау мынау деді, әйтеуір. Сөйленген кейін келсем бес қойыпты маған. Өттіңіз, түстіңіз? Иә, сөйтіп түстім бірінші курсқа. Енді Абдулла Қарсақбаев, ол біз үшін, жалпы халық үшін режиссер, иә? Кино режиссер. Ал сіз үшін кім? Ой, Абдулла ағам. Не екенін білмеймін. Сол кісі туралы әңгіме болса, босап кетемін. Көңіліңіз босап кете ма? Себебі енді жаз кезінде баласындай көрді ғой мені. Сөйлен көйін. Есімде қалып қалып. Жүректі сақталып қалып. Енді Абдулла ол режиссер ғой. Қазақтың режиссері. Тейді ойлайым. Әттең сол кісі қазір жоқ. Егер ол кісі болса, менің кинодағы жолымды басқаша бола алмайды деп ойлаймын. Енді өнер болғаннан кейін қиын, шыдау керек. Оған жылаудың керегі жоқ, шыдау керек. Өнер деген кім айтқанын білмеймін, Островский ғой деймін. Любовь и коварство деген ғой. Сондықтан Абдуллаға менің кинодағы әкем. Қазір ол кісімен кездессеңіз, не сұрайтын едіңіз, қандай сұрақ қояр едіңіз, не айтар едіңіз жалпы? Енді қуанар едім, Абдуллағам. Жалғыз мен емес, қазақ киносының киногерлері қазақ халық қуанар еді деп ойлаймын мен. Бірақ менде бір не бар, өзім бір жеке ойым менде. Ол Шәкен аға, Абдулла ағалар, Мәжит ағалар осы бүгінгі заманда өмір сүре алар ма еді? Бүгінгі осы бұл қазір осы бүгінгі заманға сай болар ма еді, қалай болар еді деп ойлаймын кейде. Бірақ енді ол кісілер өздерінің дарыны мен талантымен бұзарып шығарады ғой. Әттең жоқ. Ол кісілер болса қазақ киносы қазір үлкен жеңіске жетер еді, көтерілер еді. Дегенмен де біздің шамамыз жеткенше сол кісілердің жаңағы ұрпақ жалғастыру дейді ғой, сол кісілердің бізге салып берген жаңа жолымен біз жұмыс істеп жатырмыз. Енді қазақ киносы даму үстінде, сондықтан
Әттеген ай дейміз кейден сол кісілер болғанда енді. Бірақ бәріміздің баратын жеріміз сол жақ қой. Ол табиғаттың заңдылығы, сондықтан оған көну керек деп ойлаймын. Мен өзім өлімге философиялық тұрғыдан қараймын. Адам өмірге жалғыз келеді, жалғыз кетеді ғой. Соны ойласаңыз, асында қаншама үлкен бір философия жатыр. Кино саласына келдіңіз бе? Кино саласында сіздің түсірген киноларыңыздың бәрі жаңағы елдің назарындағы, елдің ықыласына бөленген туындылар, иә? Бірақ деректерге қарасақ, 12 жылдай сізде бір үзіліс болған. Иә. Неге кино түсірмедіңіз? Енді оны мен не екенін білмеймін, бірақ мен 12 жыл кино түсірмедім. Енді бұл дегеніміз бір шығармашылық адам үшін кәдімгі депрессия ғой. Бұл үлкен трагедия. 12 жыл деген. Енді мұнда артық болмас. Мен үйдегі Құдай қосқан қосағым Тоғжаным сол арқасында достарым әйтеуір аман осы 12 жылдан өткіздік қой. Ішіп кетуге де болар еді, жағдайлар болды, жұмыс жоқ. Бірақ мен онда бос жүрген жоқпын. Ол кезде маған осы қазақ фильм басқарып тұрған Ермек Амирханович Амашаев деген үлкен жазушы азамат, сол кісі дубляждың басшысы қылып сайлады. Сонда дубляжды басқарып отырдым, бірақ кино бермеді. Бірақ бәрібір көңіліңіз түсірген болар? Енді қиналдым. Бұл кісі сезді ғой деймін, мен қатты қиналдым. Бірақ актер ретінде екі фильмге түстім сол кезде. Сәбит Құрманбековтың Секер деген фильміне түстім. Басты рөлге Сүнгенгүй, сол Сәбиттің Құрманбековтың ана Жерар Депардье ойнайды. Нұржан Ақтымбай ойнайды. Кеш махаббат. Иә, кеш келген махаббат. Иә, кешке махаббат сол фильмге түстім. Сөйтіп кішкене өнерден алысқа кеткен жоқ, бірақ осы қазақ фильм ішінде жүрдім ғой, дубляжды үлкен бір сала. Оған да жауапты қарау керек, дубляжды өзіңіз білесіз. Иә. Сондықтан кейін Ермек Амирханович кетер кезінде, енді басқа жұмысқа ауысуға байланысты кету керек болған кезде, осы Талан деген фильмді маған түсіруге қаулы шығарып кеткен. Оған рахмет. Бірақ енді өзіңіз айтпақшы, шынында да 12 жыл өнер адамына ол қиын. Қалай шықтыңыз сол қиындықтан? Қалай жеңдіңіз? Енді жаңа айттым ғой, семьям, өнімгөйін, мен футбол ойнаймын. Осы футбол менің көбінесе. Футбол, өнімгөйін жақын-жақын деген достарым. Сенің отбасым ғой енді. Отбасым үшін өмір сүргім келеді. Балаларым бар, бір ұл бір қызым бар, Бектас, Айжан деген. Сондықтан біз енді балалар үшін өмір сүреміз ғой. Балалар үшін, немере үшін, шөбере үшін өмір сүреміз. Оны ашық, ол бір жаңалық емес. Бұл өмірдің өзінің бір философиясы сондай. Енді естуімше жолдасыңыз дәрігер. Балалардың дәрігері. Иә, сіз шығармашылық адамсыз. Былайша айтқан кезде екі мамандықтың жаңағы бір шаңырақта тоғысуы қалай екен? Өте қиын. Өте қиын. Қиын болғанда Тоғжан қиын емес. Мен Тоғжанға қиын болып келемін. Шығармашыл адамда кішкене қияли болып келеміз ғой. Қияли, одан кейін еркелігім бар. Анда-санда кішкене вискиден ауыз тиіп қоямыз. Дос бар, одан кейін көрермен енді кинодан көріп қалған халық. Солармен кейде кездесіп қаламыз, қашуға болмайды, өкпелетіп аламыз, туған елге жерге барамыз дегендей. Сонда кейде бір, бірақ енді әйелім доктор болғаннан кейін ғой, дәрігер болғаннан кейін ғой деймін, тәртіп, строгий тәртіп, үйде тазалық тәртіп, өзі режим. Енді Аллаға ризамын, кейде айтамын ғой қалжыңдап, Тоғжан саған тірі кезінде памятник қою керек деп. Күледі ғой деп. Енді қазір жасымызда келді, қазір енді. Өз жасылығы қалған сайын адам
Кемелденеді, сөнөнгөйін. Ой пайымын қорытындайды. Қорытындайды, өнөнгөйін. Оңды-соңды біле бастайсың, өмір түсіне бастайсың. Ашсын, тұрсын, бәрін байқап. Өзі өте қызық екен. Қызық екен. Сол мен кейде ойлаймын, қалай тез өтіп кеттім мынау. Кеше ғана Бектас кішкентай бала 8 жастағы жүгіріп жүр едім. Бүгін міне 60-тан астым. Осыған да тәуба дейміз, енді басқа не айтамын. Енді жаңа айттыңыз ғой, Талан деген фильм туралы, иә? Бұл Талан көп елдерді аралады. Үлкен баға алды, өзіңіз оқыған шығарсыз. Осы фильм үшін, режиссер үшін үлкен приз алдым. Үздік режиссер деген. Бұл фильм Венецияда көрсетті. Фильмді енді көрермен жыл қабылдады. Енді бұл фильмді мен де көрдіңіз ба? Ай, рахмет, рахмет. Енді бұл жаңа қасіреттен қан емген жаңағы нәубет жылдар туралы түсірілген фильм. Ашаршылық кезі ғой. Ашаршылық. 30-32 жылдардағы жаңағы Қызыл империяның қысқан уақыты. Нағыз қайнап тұрған кезі ғой. Халық не істерін білмей жаңағы босып кеткен, жосып кеткен, көрші мемлекетке асып кеткен жылдар. Өздерінің кіндік қан тамған елін, жерін, топырағын тастап басқа жаққа кетуге мәжбүр болды ғой, көрдіңіз ба? Сол Талан деген фильмде негізінен ананың рөлін, әйелдің образын керемет аша білгенсіз. Керемет ойната білгенсіз актерларды. Мысалы, тәт деген сөзбен ақ осы жаңағы тезге салатын аналар, әжелер, иә? Мысалы, қой деді, жылама деді, болды, сонымен қоя қалатын. Қандай сол кездегі, мысалы, қазақтың былайша айтқанда ол болмысы, өмірі ғой. Өзіміздің ұлтқа тән қасиет, қасиеттер ғой, иә. Оның үстіне ана сол рөлді сомдаған Қырғызстанның қалғарсы белгілі актриса Жамал Сейдахматова деген, ол кісі бір үлкен эпоха қырғыз киносындағы кісі. Сол кісінің де көмегі тиді, көрдіңіз ғой, бет әлпеті қандай, сыртқы пластикасы, ішкі пластика, күшті актриса. Енді түсірілімді қарап отырмыз, Шарында және Көлсайда өткен. Енді басқа-басқа, мысалы, қыстың күні Көлсайға барып, жай ғана жол жүріп барудың өзі қандай қиын екенін біз білеміз, осы жердің тұрғыны болғандықтан. Енді түсірілім тобын апарып, анандай кино түсіру үшін қанша уақыт кетті? Рахмет жаным, түсінгеніңізге рахмет. Оған күш керек, жігер керек, сенім керек. Ана кино сүретін топ бір 70-тей адам ғой. 70 түрлі адамдар. Әрқайсымен тіл табысу, әсіресе әртістермен. Күн суық. Қар көрдіңіз ғой, қар. Бізден жатқан қар. Сөненгөй мен анау табиғаттың өзін нағыз табиғи қарды күткіземін, дөйік деп. Енді қиналдық. Бірақ өнер жеңіл берілмейді. Ол қан мен термен беріледі өнер, нағыз өнер. Әттен кейде осы біздің кейін келіскен жастардың көп түсінбейді, олар ойлайды. Келіп қарсыске айттым, түсірді, сөзін айтты, бітті деп. Ондай кейде бар, енді себебін айтып отырған себебі мен бір өз жамандап отырғам жоқпын. Мен өнер үйінде сабақ беремін ғой, академиясында. Өзімнің режиссерлық шеберханам бар. Сөненгөй мұғалім ретінде айтып отырғаным ғой. Бірақ енді ана жақта суық болды. Сол кино тобындағы адамдарға рахмет. Ақша болды, бардық. Сөненгөймен бүйтіп келістім жаңағы өзімнің группаммен. Ешкім ешқайда кетпейді. Киноны бітірмей ешкім Алматыға бармайды. Келісті бәрі. Иә, жұмыстың ритмі өзгеріп кетуі мүмкін. Сондықтан біз 30 күнде бұл киноны түсірдік, 30 күнде. Мен таңғы сағат 4-те тұрам. Анау Көлсай жақтағы Құрметті деген жер сайдың ортасында орналасқан. Жылы өзі, жылы, таңертең. И мен Алла Тағаламнан сұраймын, Құдайдан, бүгін қар берші деп. Сонда сағат 10-ға таман қар жауады. Құдайдың құдіреті. Көрдіңіз ба? Мен жалынып сұраймын. Сөненгөй мына киноны мен 12 жыл күттім ғой. 12 жылдан кейін алған кино. Бұл киноны дұрыс шықпаса, менің өнердегі жолым жабылады, бітті. Қалымбетов деген өнер. Сіз оны түйсіндіңіз, иә? Маған крест қояды.
Onun üstü zaman özgürüp jatır. Sünün köyün adam bolganın kiyin dosun da var, düşmanın da var. Oy ol artist koy belgili. Nemeye oğan kino berip degen sıyakta әңгімелер шығады. Ондай әңгімелер болды. Мен қазір аттарын айтпай қояйын. Ол Қалымбетке таланды беруге болмайды ол деген түсіре алмайды, шамасы жетпейді деп. Соны айтқан ол киногерлердің арасындағы үлкен кісі. Бірақ сіз ой ұялғанмай, намыстанғанмай. Бәрібір сіз оны сендіңіз, иә? Бірақ мен сендім, өзімнің группамды сендірдім. Оларға да рахмет. Сол жақтан шықпай, Көлсай жақтан, шарынан шықпай бір айдың ішінде киноны түсірдік. Қалай жігер бердіңіз? Енді себебі қыстың анда қақаған суығына шыдамай кетіп қалуы мүмкін ғой? Мен Алматыдан кетер кезде бәрін жинап, кішкентай жиын аштым. Жиында ақ жүрегім мен ойымдағының бәрін айттым. Олардың бәрі білетін мен осы киноны күтіп жүргеніме қанша уақыт. Ой, кейбір даже орыс азаматтарды бүке когда вы будете снимать деп енді. Сөйлен көйін группам мен өз жақсы көретін. Мен оларды жақсы көрсе олар мені. Мен ашықтым. Өтірік қолығым жоқ. Әгі кейде бір жағдайлар болады ғой енді. Тартыс анау мына ондай менде жоқ. Сөйлен көйін группамда арақ ішетін адамдар менде болмайды. Кім арақ ішті мен қоштасам. Сүнінгі ең бастысы, бұлар менің бұрынғы фильмдерімді көрді, менің актер екенімді біледі, менің қабілетімді біле, бұлар маған сенді енді. Сүнінгі бір 5-6 күннен кейін қарасам, бәрін көздері жайнап, кәдігімдей, Болат Нұрғалиевич, мына жаққа барып түсірейікші, мен барып келдім, алда керемет жер бар екен деп, мына свет беретін осветитель жігіттер айтты маған. Қандай керемет, өте жақсы, иә, локация өте бір жақсы. Оның үстіне өзімнің туған елім ғой, Райымбек ауданы. Сол туған жердің өзінің бір маған осы фильмге, сол фильмде істейтін азаматтарға бір көңіл күйі болды ма әйтеуір? Қасиеті болды ма, иә. Райымбек бабамның қасиеті ма әйтеуір? Жаратқан еме Аллаға рахмет. Бізге бір көмек етті ғой. Тәуба аға, енді ол талан ғана емес, жалпы сіздің әрбір туындыңыздың өзі қазақ киносының қоржынын толтыратын, алтын қорын толтыратын бір шығармаға айналып жатыр, иә? Соның бірі Айналайын. Айналайын деген менің бұл енді былайша айтқанда ситком жанрындағы кино және де ол сериал. Көп кино режиссерлар негізі сериал түсіруге аса бір құлшына бермейді. Сіз қалай бастадыңыз? Құлшына бермейді, өнімген ол оңай емес. Мен сізге айтып кетейін мұнда, көрермендер дұрыс түсінсін. Айналайын деген менің тұңғыш фильм бар. Ол көркем суретті фильм. Айналайын. 90 жылы. Иә, 90 жылдар. Жаңа толқын деген. Иә, иә, иә. Ал мынау өзіңіз айтып Қазақстанда тұңғыш ситком жанрында. Бұның продюсері Ахан Сатаев. Мен жұмыс жүрген кезімде осы Ахамен кездесіп қалдым. Бүгін Қазақ фильмді басқарып отырған біздің президент. Бүкін ағы жүрсіз деді, осындай жұмыс жоқ, кішкене қидан қылап жүрмін, творчествадан кішкене алшақтап кетіп баратырмын деп сөйтіп едім. Жарайды, бүкін телефоныңызды беріңізші, телефонын бердім. Соны бір айдан кейін мені шақыртты. Сөйтсем осы Қазақстан каналының заказымен Сатай фильм киностудиясы түсірді. Ситком. Алдында шын айтам, қорықтым. Қалай болар екен деп. Сөйтіп мен айттым, 44 серия. Ойбай. Күніне 25 минут беруіміз керек. Береміз. Мен сол жерде монтаж жасайды да, ана жаққа жіберіп отырады. Оты несі өте қиын ол. Сонда мен айттым, мен енді 44 серия маған қиын дедім. Сөйтіп кейін мына біздің Қазақ фильм павильонында түсірдік. 4 камераны қойып қоямыз. Бәрі үйдің ішінде локациямыз. Еш қайда шықпайсың. Әбет сөйірді ішеміз. Сөйірді қона мен түн ішінде монтаж жасаймыз ғой. Сонда мен айттым, жаным, мен бір жігітті алайын енді. Ақан рұқсат бер. Содан Қазақтың үлкен актері болған марқұм Меңтай Өтепбергенов. Сол кісінің баласы бар, Серік Өтепбергенов деген. Сол жігітті шақырып екеуміз түсірдік. Жақсы шықты деп ойлаймын. Талай қаталдым мен.
Енді я бір сұхбатыңызда былай айтыпсыз, иә? Мен экраннан көрерменге жаңа шөптің сүттің есін бергім келеді деп. Бұл арманыңыз орындалды ма? Ол енді салыстырмалы образ. Иә, иә, образды түрде ғой. Енді жаңа қазақ дүниесін бергім келеді дегеніңіз бар ғой. Бұны мен енді көбінесе бұны мен студенттерім айтам. Анау әлгі санаңда, сезіміңде, ойлаған ойың, өрісіңде бәрі қазақи болу керек. Атқа отырғаның, қолыңды жуғаның бәрі қазақи болу керек деп. Сонда өзім образын айтқан сөзім ғой. Анау экраннан сүттің іші шықса, топырақтың іші шықса, сүттің іші шықса қандай керемет. Соны мен енді бірақ әттең экранда шықпайды ғой. Соны киноның тілімен беру керек. Вот сондай. Мысалға онда Абдуллағаны алайық, Қырсақбайды. Қандай, а? Киносының қарасаңыз, мысалға алыс кетпей қояйық, қилы заманды алайықшы. Қилы кезеңді. Қилы кезең. Атын Қожаны алыңыз. Ана біздің ғани көрініп тұр ғой. Нағыз қазақ режиссер екені. Қазақша ойлайды. Бізде қазір трагедия. Бізде бәрі орысша ойлайды. Сен қазақ сөйлесең бір ғой, сол орысша қазақшаға аударасың сөзді. Ол сен күтіп тұрасың кішкене. Мысалға здравствуй десе, сәлеметсіз ба дейді. Ананы аударады ғой басына. Ол не деген сөз? Ол біздің трагедиямыз қазақтың. Сондықтан шырылдайтынымыз сол ғой, балалар қазақ мектебіне беру керек. Бүгінгі таңда өнер адамдары емес, қазақ болғаннан кейін қазақша ойлап, қазақша сезіну керек. Біз өзіміздің менталитетіміз бар. Біз деген өзіміз бір ерекше халықпыз. Қазақ ұлы халық. Ал кино сол жаңағы ұлттық идеологияны дәріптеуші бір құрал дейсіз ғой. Гүлжан, өте дұрыс айтып отырсыз. Сондықтан қазақтың, мен қысқаша айтқанда, қазақтың кім екенін дүние жүзіне білдіретін, көрсететін киноның тілі. Аға, енді сіздің арманыңызды білгім келеді. Енді арман көп қой. Оны көп айта бермеймін. Ең үлкен арман. Енді немерелерім көп болса деп ойлаймын. Әумин. Шөбере сүйсем деймін. Жақсы. Бүгінгі заманда өзіңіз көріп отырсыз ғой. Мен 12 жыл күттім ғой. Сондықтан мен енді маған ренжімес, мен адамдарға сенуге кішкене сескенетін болдым. Мен өзім ашық жарқын сондай адам айтқанда сенетін, өзім тәрбием сондай. Бірақ мына 12 жылда маған көп нәрсені мен түйдіңіз, не түйдіңіз өмірден? Түйдім. Кез келген адамға сенуге болмайды екен. Сөйтіп міне мен 12 жыл. Әйтпесе мен өзім бақыттымын деп санаймын. Себебі мен жастайымнан кинодамын. Әбіш Кекілбаевтың ғалама жазушы Болат Қалымбетов қазақ киносының қара баласы деп айтып кеткен. Мен қазақ киносының үлкен алыптарын көрдім. Шәкен ағадан бастап Мәжит аға, Абдуллаға, Сұлтанхоға жүріп, Шәріп ағаларым бәрін көрдім. Сол кісілердің қолына су құйып баталарын алған адаммын мен. Сондықтан мен өзім бақыттым деп ойлаймын. Себебі ол кісілер көргенде бар, көрмегенде бар. Көрдіңіз ба? Сондықтан шығар менің киноларым көбінесе қазақи, ұлттық, ұлтжанды фильмдер болып, сол кісілердің тәрбиесі деп ойлаймын. Әсіресе маған адам болып қалыптасуыма көбінесе осы Абдуллаға. Мен кейін үлкейгенге де есейгенге Абдулла ағамның «Біздің ғани» деген фильміне түстім. Бірақ Абдулла ағам осы өмірден кеткенше осы жанында жүрдім. Ақылын айтатын маған. Қуанатын нәрсем. Қазақ киносының қара шаңырағы міне өзімнің екінші үйім. Жұмыс істеп жатыр, кинолар түсіріліп жатыр. Үкімет өзінің қаражатын бөліп жатыр. Үлкен-үлкен азаматтар, нағыз режиссерлер келіп жатыр. Міне жастар да біздің өкшемізді басып келіп жатыр міне. Сондықтан бұл үлкен бақыт деп ойлаймын. Рахмет аға, осы бақытыңыз еселене берсін. Рахмет. Өзіңіз айтпақшы, өнерді өсіретін талғам деп. Айттыңыз ғой, енді қазақ киносының
қоржынын талғамды дүниелеріңізбен толықтыра беріңіз деген тілекпен бүгінгі сұхбатты аяқтаймыз. Рахмет сізге. Ашық жарқын, ақ жүректі, шынайы сұхбатыңыз үшін алғыс білдіреміз. Ризамыз. Аман болыңыз аға. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен келесі эфирде қайта жолығам. Аман болайық. Болат Нұрғалиұлы Қалымбетов 1956 жылы 20 маусымда Алматы облысы Райымбек ауданы Нарынғол ауылында дүниеге келген. Актер, кинорежиссер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының профессоры, өнертану ғылымдарының доценті, парасат және құрмет ордендерінің иегері. Өмірлік ұстанымы: біреудің ала жібін аттамау, еңбектің наны тәтті.